Тақырыбы ұлттық руханиятымыздың өзегі тіл, әдеби тіл, дауысты дыбыстардың жазылуы. Сабағымыздың мақсаты ұлттық тіліміздің құндылығы, әдеби тіл, дауысты дыбыстардың жазылуы. Сіздің меңгеретініңіз ұлттық тілдің маңызы, әдеби тіл және оның стильдік тармақтары. Шахмат аты секілді жүріп отырып, Ғабит Мүсіреповтің ана тілі туралы айтқан ұлағатты сөзін оқып көріңдер. Ендеше дұрыс жауабы балалар, ана тілін ұмытқан адам өз халқының өткенін де, болашағынан да қол үзеді деген екен. Алаштықтар ана тілін ұлт болмысының басты бөлшегі ретінде қарастырып, әсіресе жас ұрпақ тәрбиесінде алатын орны ерекше назар аударды. Қазіргі кезде ана тіліміз өрісті тақырыптардың біріне айналып отырса, олардың алғашқы үлгілерін дүниеге келтіргесін де алаш қаламгерлері болатын. Алаш зиялылары ұлтымызды ұйыстырып, елдігімізді нығайту мақсатында күрескен. Алаш қайраткерлерінің тіл турасындағы осы көкейкесті ойлары азаттық алған бүгінгі қазаққа да жолбасшылық етуде. Себебі тіл мәселесі бүгінгі күнде де ұлт болашағындағы маңызды мәселе болып отыр. Ұлттың сақталуы сол тіл. Тіл туралы ғұламаларымыз былай деген болатын. Ұлттың сақталуына да, жоғалуына да себеп болатын нәрсенің ең қуаттысы тілі. Ахмет Байтұрсынұлы. Ана тілін жақсы біліп тұрып, бөтенше жақсы сөйлесең, бұл сүйініш. Ана тілін білмей тұрып, бөтенше сөйлесең, бұл күйініш. Өз тілін білмей тұрып, жат тілге еліктей беруі зор қата. Бұл оқығандардың хам оқушылардың есінен шықпауы керек. Халел Досмұхамедұлы. Ана тілі қайнаған қанның, қиналған жанның, толғантқан көңілдің, лүпілдеген жүректің сығындысы. Онда дәм де, мән де болу керек. Сұлтанмахмұт Торайғыров. Ендеше білімгерлер, үйге берілетін тапсырма ана тілің арам бұл тақырыбында эссе жазу.